Туған жерім түлесін, менің де бар үлесім. Осылай деп ұран тастаған Қазталов ауданының тұрғындары нақты істермен көпке үлгі болуда. Ауылдық округтерде көше мерекелері ұйымдастырылып, соның аясында тазалау, абаттандыру, жарықтандыру секілді жұмыстар жүргізілуде. Аталмыш өңірден оралған тілшіміз толықтырады. Бұл аудан орталығынан 80 шақырым қашықтықта орналасқан Ақбатер ауылы. 1100-ден астам адамның құтты қонысы. Бірлігі мен тірлігі жарасқан елді мекенде көше тойы қазан айының басында басталған. Алдымен Рысқұлов көшесінің тұрғындары мереке ұйымдастырса, содан соң мұндай шара Байысып көшесінде жалғасын тапты. Сол елдің тұрғындары, шаруа қожалықтары, кәсіпкерлері өздерінің патриоттық сезімін сезініп, өздерінің көшелеріне қаржылай ақша жинап, сол Байысып атамызға баннер жасап, фото бейнесін салып, қазіргі заманауи техникамен жарық шамын қондырдық. Төрт Ұлы Отан соғысының ардагеріне сондай жарық шамдар қондырдық. Бейбітшілік, Дина, Жамбыл көшелерінің тұрғындары да ортақ іске үлес қосты. Тазалау, абаттандыру, жарықтандыру, көше тақталарын жаңарту сынды жұмыстарды ауызбіршілікпен атқарды. Мерекелік шара бағдарламасы да ауқымдылығымен ерекшеленді. Театрландырылған қойылымда ұлтымыздың ұлы тұлғалары ұлықталып, салт-дәстүрлеріміз дәріптелді. Сондай-ақ концерт қойылып, жәрмеңкеде әртүрлі өнімдер саттыққа шығарылды. Спорттық сайыстар да өткізілді. Бұл елдің бірлігін, адамдардың бір-біріне деген сүйіспеншілігін, жастарға деген үлкен өнеге деп білеміз. Азаматтарымыздың еңбек қорлығын, елдің үлкен аталарымыздың өткен жолдарын осы шарада көрсетіп, кейінгі ұрпақтарымызға паш етіп жатырмыз. Ақбатер ауылында ұзынды қысқалы 11 көше бар. Белгіленген жоспарға сай, олардың барлығы да мереке ұйымдастырмақ. Жалпы мұндай шара Қазталовтың 16 ауылдық округінде өткізілуде. Басты мақсат той тойлау емес, тұрғындардың бірлігін бекітіп, оларды ортақ іске жұмылдыру, дейді аудан басшылығы. Тұрар Ғабдрашитұлы, Тарас Қажымов, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.